Сәлеметсіз бе 5-сынып оқушылары, бүгін біз сіздермен жылдық қайталауға арналған жаттығулардың екінші бөлігін орындаймыз. Яғни 1828-1834 есептер аралығын талдайтын боламыз. 1828 есеп 16-28 5 сандарының бөлгіштерін жазыңдар дейді. Яғни қандай сандарға бөлінеді? 16 1-ге бөліне алады, 2-ге бөлінеді, 4-ке бөлінеді, 8-ге және өзіне, яғни 16-ға бөлінеді, иә? Келесі 28, 28-де 1-ге, 2-ге, 4-ке, 7-ге, 14-ке және 28-ге бөлінеді. Яғни сандардың ең үлкен бөлінгіші өздері, иә, 28, 28-ге бөлінсе 1 шығады. 5 саны 1-ге және 5-ге бөлінеді. 18 бен 24 санының, 12 мен 9 санының, 12 мен 20 санының ең үлкен ортақ бөлгіштерін жазыңдар. Яғни ортақ бөлгіштерін 18 бен 24 қандай үлкен санға, ең үлкен дегенде қандай санға бөлінеді? 1-дей. 18 де 6-ға бөлінеді, 24 де 6-ға бөлінеді. 18-ді 6-ға бөлеміз. 3, 24-ті 6-ға бөлеміз, 4. Келесі 12 мен 9 сандары екеуі де 3-ке бөлінеді. 3-тен үлкен санға екеуі бірдей бөлінбейді. Мысалы, 12-ні 3-ке бөлеміз, 4, 9-ді 3-ке бөлеміз, 3. 12 мен 20 екеуінің ең үлкен ортақ бөлгіштері 4. 12-ні 4-ке бөлсек, 3, 20-ні 4-ке бөлсек, 5 шығады балалар. 1329. 3 пен 4-тің ең кіші ортақ еселіктерін жаз дейді. Ең кіші ортақ еселіктері қандай? Яғни екеуі де белгілі бір санға көбейтілген кезде ортақ сан шығу керек. 3 пен 4-тің 12, иә? Яғни 3-те кез келген санға көбейтілген кезде 12 шығады. Яғни 4-ке өтілмесе. 4-ті біз 3-ке көбейтеміз, 12 шығады. 12 мен 18 дейді. 12 мен 18 бізде 36 ең үлкен ортақ еселіктері. 12-ні 3-ке көбейткен кезде 36 шығады. 18-ді біз 2-ке көбейткен кезде 36 шығады. 16 мен 3 дейді. Яғни 48. 16-ні 3-ке көбейтуіміз керек. Және де 3-ті 16-ға көбейтуіміз керек. Яғни 30 бен 45-ке келетін болсақ 90, иә. Яғни 45-ті 2-ге көбейтсек 90, 30-ды 3-ке көбейтсек 90 болады. Келесі 1330-шы есеп 5, 6, 7 цифрлармен 9-ға бөлінетін ең үлкен санды дейді. 2-ге бөлінетін ең кіші санды, 5-ке бөлінетін ең үлкен санды жазыңдар. Бұл жерде ең үлкен сан бала 765. 9-ға бөлінеді 85 шығады. 2-ге бөлінетін 576 болады. Ол 288. Ал 765 тағы да 5-ге бөлінеді. 153 шығады. 1331-ші есепте 45-ге бөлінетін ең үлкен 3 таңбалы санды жазыңдар. Ең кіші 4 таңбалы санды жазыңдар. Яғни 45 ең үлкен 3 таңбалы сан. Ол 990 болады. 990-нан 45-ті бөлсек 22 шығады. Ал ең кіші 4 таңбалы сан, яғни 990 дедік, иә, біз ең үлкен 3 таңбалы санға. Яғни 22 шықты. Ал егер де біз уже 23-ке көбейтетін болсақ, балалар, ең кіші 4 таңбалы сан шығады. Яғни 1035 шықты. Келесі бізде 5, 8 және 9 цифрларын пайдаланып неше 2 таңбалы сан жазуға болады дейді. Бұл жерде енді қараңыздар, 3 сан көрсетілген және де 2 таңбалы сан. 3-ті 2-ге көбейтеміз 6. Не болмаса жазыңыздар. 5 ең кішкентай болып тұр ғой. 5 пен 8-ді бірге жазамыз, 5 пен 9-ды бірге жазамыз. 58, 59. Енді 8-ді 5 пен жазамыз, 85, 9-бен жазамыз, 89. Енді 9-ды да дәл солай, 9-ды 5-пен жазамыз, 9-ды 8-пен жазамыз, яғни 95, 98.
Sonda bize 6 san çıkadı. 2 sanın bölündüsü 12 және 16 сандарының ең үлкен ортақ бөлгішіне тең. Осы 2 санның қосындысы 50 және 75 сандарының ең кіші ортақ есебіне тең. Сандарды табыңдар дейді. Яғни 12 және 16 сандарының ең үлкен ортақ бөлгіші бізде 4. Ал 50 мен 75 сандарының ең кіші ортақ еселігі бізде 150. Енді жазамыз. X-ті, яғни y-ге бөлгенде x санның бөліндісі деп тұра 4 шығады екен. Ал осы x санның қосындысында бізде 50 мен 75 сандарының ең кіші ортақ еселігі шығады. X пен y-ді қосамыз. Енді біз x-ті 4 көбейілген y деп алайық. Сосын x-тің орнына 4 көбейілген y деп жазамыз да, оған y-ді қосамыз мына жердегі. Сонда тең болады 150-ге дейміз де, тең деп аламыз былайша айтқанда. 5 y, яғни 4 y-ге 5 y-ді қоссақ 5 y шығады. Енді 150-ді 5-ке бөлеміз, сонда біздің y 30-ға тең екен. Ал x болса 4 30-ға бөлеміз 120. Яғни біздің мына 2 санның бөліндісі, 2 санның қосындысы дегеніміз 120 мен 30 болады. Яғни 120-ны ал бөлейік 30-ға, сонда 40 шығады, иә? Сонда 4 шығады, иә? Ал егер де қосатын болсақ 150 шығады. Яғни дұрыс, иә? Еңілік пен ләззат 140 метр қашықтықты қадамда бөлшегенде олардың зер 40 рет сәйкес келді. Еңіліктің қадамы 70 сантиметр, ләззаттың қадамы неше сантиметр? Яғни 140 метр дегеніміз сантиметрден алатын болсақ 14 мың сантиметр. Енді 14 мың сантиметрді біз бөлеміз 40-қа, яғни 40 рет, иә? Сонда 350 сантиметр екен. Яғни 40 рет сәйкес келді дегеніміз 350 сантиметрге сәйкес келіп тұр. Енді біз 350 дегеніміз 70 пен басқа бір санның ең кіші ортақ еселігі. Сонда 350 қандай сандардың, яғни 70-тен басқа қандай санның ең кіші ортақ еселігі? Ол 50-дікі де, иә? Сонымен біздің сабақ аяқталды. Балалар, сіздер біздің арнадан ТЖБ және БЖБ жауаптарын таба аласыздар. Сонымен қатар 3-ші, 4-ші, 5-ші сыныптардың математика пәнінің жауаптарын ала аласыздар. Каналға подписаться батырмасын басып, тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар.